Баршаңызға сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бұл видеода сіздерге йод сеткасының пайдасы мен зияны және оның әсері жайлы айтатын боламын. Каналыма жазылып, пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Кез келген үйдегі дәрі қобдишасында йод болатыны анық, бірақ көп адам оны жарақат алған жағдайда ғана қолданады. Ал йод тамшыларының бұдан басқа да көмегі көп, қолдану аясы кең. Тыныс алу жолдарының аурулары. Йод ерітіндісін қолдану суықтап аурудың жиі қайталана беруінен құтқара алады. Оның бастапқы белгілері кезінде мазасыздануды едәуір жеңілдетеді және қалпына келтіруді, сауығуды тездетеді. Ол үшін мұрын бітіп суаға бастаған алғашқы сәттерде мұрын айналасына жұқалау етіп йод жағып қойыңыз. Құрақ жөтел. Одан тезірек құтылу үшін йод торын тамақ тұсы мен кеуденің жоғары тұсына жасайды. Мұны абайлап жұқалап етіп жағу керек. Күн сайын табан мен өкшеге жұқалап жағып қойса да болады, әсері жақсы. Варикоз. Тамырлардың варикозды кеңеюі кезінде йод торын түнде аяқтың проблемалы аймақтарына қолдануға болады. Процедураны аптасына 2 реттен ғана жағасаңыз, оны жұқалап жағу керек. Емдеу курсы 60 күнді алады. Бұл жағдайда йодтың терапиялық әсері ісінудің азаюымен және аяқтың сыртқы көрінісін едәуір жақсартуымен белгілі болады. Аяқтың шаршауы мен ауырсынуды да төмендетуі байқалады. Көгеру мен жарақат кезінде йод торы гематомалардан тезірек арылуға көмектеседі. Алайда оны көгерудің салдарынан пайда болған көгеруге бірден қолдануға болмайды. Өйткені мұндай зақым ісінумен бірге жүреді, ал йод ісінудің тез басылуына кедергі келтіруі мүмкін. Сондықтан да біз зардап шеккен аймаққа алдымен суық компресс жасауымыз керек, ал йодпен емдеуді 1 күннен кейін бастаймыз. Егер инъекция орнына көгеру пайда болса, ол кезде йод торын сол заматта қолдануға болады. Ал буын мен арқадағы ауырсыну кезінде көптеген адамдарда жасы ұлғая келе және үнемі отырып жұмыс істеген кезде желке құрысып, арқа бұлшық еттері тартылып ауыра бастайды. Йод торы бұл мәселені шешуге көмектеседі. Аптасына 3 рет омыртқаның бойымен мойыннан бел тұсына дейін тік сызықтар жасаңыз. Йод торы тым қалың болып кетпесін. Әр кеш сайын ұйқы алдында ауыратын буындарға жұқалап йод торын жасауға болады. Ол қабынған буындардағы ауырсынуды басады, буын ауруының асқынуын тежейді. Ескертіп кететін жайт, йод торын таза, құрғақ теріге мақта тампонымен, жеңіл қозғалыстармен жұқалап жағу керек. Сызықтар арақашықтығы кемінде 1 см болғаны дұрыс, тым жақын болып кетпеу керек. Йод ерітіндісін ашық жарыла мен жарылған жерлерге, шырышты қабықтарға түспегені дұрыс, сондықтан сақ болу керек. Торды жүрек пен қалқанша безі маңына үстіне жағуға болмайды. Егер дене қызуы көтерілсе, йод процедураларын жүргізу ұсынылмайды. Бұл әдісті 3 жасқа дейінгі балаларға қолдануға болмайды. Өйткені йод олардың терісін күйдіріп жіберуі, нәзік тамырларына зиян келтіруі мүмкін. Ал ересек балаларға қолданбас бұрын йодқа төзімділік сынағын өткізу керек. Ол үшін білектің ішкі жағына аз ғана йод жағып көріңіз. Егер 20-30 минут ішінде жағымсыз реакциялар болмаса, яғни қызару, қызу, ашту, бөртпелер пайда болмаса, онда қорықпай йодпен сызықтар сызуға болады. Ем болсын достар. Бұл видео сіздерге пайдалы болса, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Ауырмаңыздар достар.